Міне, Қаражардан Бекен әтеміз келіп осылай. Осы мына ғалымдар бір қарап келіп өтіп баяғыда осыны білмеген ғой олар. Батырдың баласы. Бес қарулы. Осы ма Кейкі? Осы Кейкі. 81 жасында қайтты. Қарулы. Тас қойған адам белгілі ме? Иә, жазып тұр. Баласы да бар. А шежіреде ұрпақ жоқ деп айтты екен. Бар. Мына жерде ұрпағы бар. Қазір оқып жіберейін. Мынау жерлерде де нелер жоқ па біздің жекелер? Мына жағында бір тағы биікті қарамалар бар ғой. Кәкімберді баласы. Баласы Кәкімберді аты. Міне, Айтек, Есқалы дейді. Тотай баласы, Кейкі. Енді мынау шежіреде жоқ заттар ғой мына. Шежіреде жоқ, шежіреде жоқ. Шежіреде жоқ зат. Кейкі бар, бірақ баласы жоқ дейді, ұрпағы жоқ дейді. Ал мына жақта шығып тұр. Кәкімберді баласы болған екен. Тас қоюшы баласы Кәкімберді. Міне, батыр атамыз. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. А жаңа біздің ана бәйбіше деген бар ғой. Иә, иә. Сол мына біздің бәйбіше деген қосылды ғой, бесінші ата болды. Мына жерде бәйбіше жоқ, вообще жоқ. Кеше- Шәуке, тек Шәуке. Шәукенің ішінде бәйбіше деген бар ғой. Сол соны іліп алып кетіп жүр ғой аналар. Вообще бәйбіше кездескен жоқ. Шәуке Бәйбіше кездескен жоқ. жоқ. Мен айтсам тыңдамайды. Біз бәйбішеден шықтық дейді. Бәйбіше деген болмаған, бесінші ата дейміз ғой. Ауылдың ішінде де жапырақ жазып тұр бәйбіше. Сол кезде ше, ол қазіргі кездегі молалар ғой. Жаңағы ана жердегі Мына ауылдың ішіндегі ше, біз сол ауылдың ішіндегілер берген. Өтеміз, өтеміз. Жүре бер, жүре бер, жүре бер. Мен асықпай жүремін дейді. Ой, молодец, еңбектері қайтқан екен. Біраз, ол біраз оқи Енді алмай. я анау сен Тоғалай дедің ғой. Аха. Сол Тоғалайға апарамын бүгін. Бүгін Алла бұйыртса, жолшыбай қарап. Мына Мосының аузында. Матайға, Матайға Матайға қайтып қояқтан да соғамыз. Аха, жақсы. Мына өткен жақтан. Жолды сіз көрсетіп тұрсыз ғой, айтып отырсыз. Ана жігіт те біледі. Неге неге тура. Кеше сразу айтты ғой. Ненің аузындағы ма деп. Өткілдің аузындағы ма деп. Мосының. Вот, міне. Сен анауын айттың ғой. Осылай мына ағамыз бар, джиппен жүрген. Біздің саспауымызды көтеріп, Әлжан Қарайсек ағамыз. Тұрабай ағамыз бар, біздің саспауымызды көтеріп жүрген. Міне, ағамыз бүкіл осы құлпытастарды оқып, біздің шежіремізді Самат Қазыбай. ұрпаққа жеткізіп отырған. Мынау бір жиен бар, бір жағы жиен, бір жағы жездеміз. Бұл да біздің Қарайсектердің саспауын көтеріп жүр. Бұл кісіге де мың да бір рахмет. Алла тағала риза болсын. Осы кісінің мәселесі. Уақыт тығыз, кет. Көрдіңіз бе батырды? Көрдім, көрдім.